иманның рүкіндерінің тіректерінің екіншісі бұл періштелерге деген иман періштелерге қалай иман келтіреміз біз оларға олар ғайып көмес әлемінен көмес әлемі деп иман келтіреміз яғни біз оларды көрмейміз көрмесекте олардың бар екендігіне иман келтіреміз аллах оларды нұрдан жаратты деп иман келтіреміз олар аллахқа бағынады мойынсынады. және аллаһқа ешқашан қарсы шықпайды оларда рух бар өл құдыс қасиетті рух әрі оларда денелері де Яғни алла тағала біз періштелерді елші етіп және оларды қос қанатты етіп және үш қанатты етіп және төрт қанатты етіп жараттық дейді әрі оларда ақыл бар және жүрек бар бұл туралы аса жоғары раббымыз бізге өзінің қасиетті кітабында Хатта qalu, Және олардың жүректерінен қорқыныш кеткен кезде олар раббыларың не деп айтты деді біз періштелердің барлығына оларға Аллахтың сәлемі болсын иман келтіреміз және алла тағала олар туралы бізді қабырлаған олардың есімдерімен мысалы джебрииль микаил исрафил сияқты және Аллах тағала олар туралы хабарлаған олардың істеріне яғни yani олардың істейтін олардың жауапкершілікті болатын істеріне иман келтіреміз мысалы тозақтың қараушылары болған періштелер немесе аллаһтың аршын көтеретін періштелер және басқа да періштелерге және олардың сипаттарына да иман келтіреміз біздің раббымыз олар туралы бізді хабарлаған алла тағала өзінің қасиетті кітабында, Ла ясун ма амарахум, ма дейді олар Аллахқа ол әмір еткен нәрселерінде қарсы шықпайды және өздеріне әмір еткен нәрселерді орындайды деп айтқанындай яғни олардың барлығына жалпы иман келтіреміз жалпы түрде және жеке жеке түрде де олар туралы хабарланған нәрселердің барлығына иман келтіреміз міне осы періштелерге деген иман Аллахтың оларға сәлемі болсын